Армысыздар, қадірменді спорт жанкүйерлері, еліміздің басты спорт арнасының тікелей эфирінде Олимпиад футзалдан Қазақстан чемпионаты. Кезекті тур аясындағы маңызды матч елорданың төрінде өтіп жатыр, Сайран Арена спорт кешенінде. Және бұл алаңның қожайындары Нұр-Сұлтан командасы Рудныйдан келген аят жігіттермен бақ сынасып, маңызды үш ұпай үшін таласты жүргізіп көрмек. Нұрдәулет алғашқы сынақтан сүрінбей өтті деп айтайық. Гарпюк тамаша соққы. Нұрдәулет Бөрбай екінші соққыны да қайтарды. Ну и по этой причине, которую озвучил мой коллега, о том, что 9 команд, опасный момент, Нур-Султан проводит свой заключительный домашний матч в следующем туре. Коллектив из столицы пропускает. А мы еще раз смотрим уже в повторе опасный момент предыдущий. Не только игрокам, но и болельщикам. Карпюк! Забивает Карпюк. Как же здесь здорово было все сделано, разыграно. Ну и Карпюк в этой ситуации остался уже никем не прикрытым. Ему оставалось только одно – попасть. И попал в дальний угол. Но это мы уже концовочку видим. Сөйлесіп жатқан давай қабылдырмыз. Расул Карбаев үлгерді ортаға пас. Кайо жалғыз өзі соққы және гол есеп 1-1. Кайо Сильва до Оливейра Матеус толғады жөні. Бұл жігіттің допты қабылдады. Қақпаның алдында жалғыз өзі тұрған Расул Карбаев. Нәтижелі пастың авторы осылайша Кайо есепті теңестірді. Маңызды гол. Шынымен де бұл елордалық команда үшін қалай соғылғанын көрейік. Жозе Жефферсон алаңға шыққан екен. Тағы бір легионер. Карпюк тағы бір соққы жақсы жасалды. Зинченко тезірек шабылды өрбіту қажет. Екі ойыншының ортасында қыспақты қалып қойған. Және тағы бір соққы есеп өзгерді 1-2. Аят командасы өз дегендеріне жете алды. Соққыны жасаған Карпюк сірә. Осылайша Карпюк бүгінгі матчтағы 2 голды соққан ойыншы болып отыр. Дубль автор атанды. Нұрдәулет Бөрбай қайтара алмады. Жер бауырлата сол жақ бұрышқа ұшқан доп. Бұл жабыл нәтижесі аяқталды. Расул Карбаев. Тағы да қателік. Қауіпті сәт болуы мүмкін. Қақпалда қарбалас және гол есеп 1-3. 1-3 есебін тіркеген Жозе Жефферсон. Бір өткір бастар шабуылдарымен қарай бір өрбітуге керемет мүмкіндік беретін бастар берілсе. Нұрсіне Нұр ал қазір қақпа бос. Және Леандерсонның басынан кейін есеп өзгерді. Тағы да 1-4. Аят командасы бұл текетіресте кім жеңіске жетерін сізбен бізге түсінікті еткендей. Карпюкті көрсетуде Карпюк гол соққан сияқты. Қайталаудан көрейік. Иә, Леандерсонның пасы қақпа алдында өзге де Аяттың ойыншысы тұрған. Бірақ Карпюк дубль автор атанып отыр.